АКШ президенті Дональд Трамп G7 саммитінің қорытынды коммуникесіне қол қоюдан бас тартты. Оның бұл әрекетін бұқаралық ақпарат құралдары қызу талқылап жатыр. Немістің Deutsche Welle басылымының тілшісі Михаил Книге де қарап қалмай, Америка президентінің бұл ісін өзінше бағалаған. Коммуникенің келісілгенін бұған дейін Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо мәлімдеген екен. Дегенмен Трамп Твиттердегі парақшасында Трюдоны жалған мәлімдеме жасаған үшін айыптап, бұған өзінің қол қоюдан бас тартқанын жеткізді. Баспасөз мәслихаты кезінде мәлімдеме жасаған Трюдоның америкалық шаруалар мен компаниялардан қомақты салық алатынын ескеріп, АКШ өкілдеріне коммуникеге қол қоймауды тапсырдым. Сондай-ақ америкалық нарыққа әкелініп жатқан автокөліктерге салынар тарифтерді енгізу мәселесін зерттеп жатырмыз, дейді Трамп. Михаил Книге өз материалында Трампқа келіссөзден бас тартудың маманы деп ат қойыпты. Расымен де ол бұған дейін АКШ-тың климат туралы Париждік келісімнен, Иранмен арадағы ядролық келісімнен, транс-тынық мұхит әріптестігі мен ЮНЕСКО-дан да шығатынын мәлімдеген еді. Мұндай мысал іздесек жетіп артылады. Бірақ автор Иранмен арадағы келісіммен салыстырғанда G7 коммуникесінен бас тартудың салдары ауыр тимесіне сенімді. Өйткені бұл құжаттың белгілі бір күші жоқ. Алайда символикалық маңызын жоққа шығаруға тағы болмайды. Үлкен жетілген елдері алғаш рет бірлескен коммуникені мақұлдай алмады. Бір үміт бір күдік. АКШ-та тақылтас мұнайының өндірісі дәуірлеп тұр. Бұл саланың болашағы қандай боларын Bloomberg агенттігінің тілшілері Дэвид Уэт, Алекс Нузбаум және Райан Коллинс дайындаған материалдан танысаласыздар. Перм бассейніндегі кеніштің жандануы Мидлендтің тұрмысын жеңілдеткенімен қиын жағдайда қалдырып отыр. Саудадан түсер салық түсімдері рекордтық көрсеткішке жетті, бірақ Мидлендте жұмыс күші тапшы. Елдің тірлігі қарбалас мұнайлы ауданындағы бұрғылау қондырғылары былтырғымен салыстырғанда анағұрлым артты. Жұмысшыдан тарыққан бұрғылау, мұнай сервистік және көлік компаниялары, полицейлер мен саудагерлерді де жаппай жұмысқа қабылдап жатыр. Автордың жазуынша, Техас штатындағы мұнай саласында мектеп автобустарының жүргізушілері де жұмысқа тартылған. Осының кесірінен кейде балалар сабаққа кешігетін көрінеді. Өңірдің мұнай өнеркәсібінде маман тапшылығының күшейгені соншалық, мекемелер осы саладағы жұмыс барысынан хабары бар жандардың бәрін талғамай жұмыс қалып жатыр. Әрі төленер жалақы да олардың осыған дейінгі жұмысынан әлдеқайда жоғары, бірақ мұның салдары да орасан. Энергетикалық компаниялар ұсынған жалақының көптігі соншалық, мейрамханалар мен дүкендер, қонақүйлер мен өзге де кәсіпорындар олармен бәсекелесе алар емес. Адамдар көрсетілген қызмет сапасының нашарлығына, кезектің көптігіне шағымданудан шаршаған. Австралияда жабайыланып кеткен мысықтардан қорған ретінде салынған ұзын дуалдың құрылысы аяқталды. Бұл туралы толығырақ Guardian-нан оқи аласыздар. Соңғы 2 ғасырдың ішінде мысықтар құрлықтың 99% жайлап, сүтқоректілер мен құстарды қырып жатыр. Осының кесірінен жануарлардың ондаған түрі жойылып кетудің алдында тұр. Австралиядағы мысықтардың тағыланып кеткені соншалық зиянкес саналады. Олар тіпті адамдар мен үй жануарларына шабуыл жасайды екен. Уайрат әлемдегі ең қуатты компьютер туралы жазыпты. АКШ-тың Теннесси штатындағы Oak Ridge ұлттық зертханасында жаңа суперкомпьютер таныстырылды. Саммит деп аталған бұл құрылғы бейресми түрде жер бетіндегі ең қуатты компьютер саналады. Ол біздің смартфондарымыздағы жаңа бағдарламалардың негізіндегі жасанды интеллектінің мүмкіндіктерін жетілдіруге көмектеседі, деп жазады тілші Том Саймонайт. Бұл технологиялар мен мәліметтерді жинап, өңдейтін алып орталықтар дәуірінде суперкомпьютерлердің маңызы айтарлықтай емес. Алайда күрделі есептеу тапсырмаларын орындау үшін осындай алпауыттардың көмегіне жүгінуге тура келеді, деп жазады автор. IBM компаниясы құрастырған саммит компьютері 2 теннис кортына жете қабыл аумақты алып жатыр. Мұндағы 37 мың процессорды суыту үшін ауа желдету жүйесінен минутына 18 мың литр су өтеді. Oak Ridge өкілдерінің сөзін бұл құрылғы секундына 200 квадриллион операцияны орындай алады.